Батыс Қазақстан облысында пандемия басталғалы 24 мыңдай адам коронавирус жұқтырған. Өкінішке қарай 300-ден аса адам індеттен көз жұмды. Қиын шақта қатерлі дертпен күрескендердің алғы шебінде санэпидемиологтардың болған рас. Тілшіміздің материалы. Алло. Аға, саламатсыздар ма? КВИ. Аға, фамилия. Басқарма мамандары қатерлі індет туралы кезекті ақпаратты қабылдап жатыр. Жедел желідегі қызметкер хабарлама бойынша түскен мәліметтерді жинақтап, бөлім басшысына хабарлайды. Ол өз кезегінде эпидемиологиялық тексеру жүргізетін топ мүшелерін жинайды. Ауру ошағына аттанар алдында оларға бір реттік жеке қорғаныш киімі беріледі. Бізге қазір ғана шұғыл хабарлама түсті коронавирустық ошағына эпидемиологиялық тексеру жүргізу үшін. Осындай бізге әрдайым бір реттік қорғаныш костюмы беріледі. Осыны қолданамыз, және ошақтан шыққаннан кейін тек бір реттік болғандықтан жоямыз. Міне, ауру ошағын тексеруге шығатын мамандар жеке қорғаныш киімін киюге кірісті. Байқағанымыз, мамандар мұндайда бірден жедел қимылға көшеді. Санаулы секундтарда сымдай тартылып, сапта тұруы тиіс екен. Құдды әскердегідей тәртіп. Бұл қорғаныш костюмін енді 40 секундтың ішінде біздер киініп болуымыз керек, өйткені әскердегідей шұғыл түрде шығуымыз керек болғандықтан біздер тезірек киініп жұмыс орнына жетуіміз керек. Ауа жүрмейтін болғандықтан бізге демалуға, я болмаса мына очкиіміз терлеп кетуі мүмкін, сол тек қиындықтары. Қорғаныш киімін киген соң оларға бір ғана міндет жүктеледі. Полностью обследуйте очаг, дождитесь заключительной дезинфекции, оставите использованные сизые костюмы. Удачи, с Богом. Қалалық санитариялық эпидемиологиялық бақылау қызметінде еңбек етіп жүрген мамандардың 95% қыз-келіншектер екен. Пандемияның бастапқы кезеңінде түрлі кедергілерге тап болдық. Шұғыл хабарлама бойынша шыққан әрбір сапарымыз оңай болған жоқ. Бірақ біздің қызметкерлер өз міндеттеріне адал болды. Барлық қиындықты бірлесіп еңсердік, дейді сала басшылары. Бір ай бойы дайындалдық қол пандемияға, әр медициналық мекемелерді тренинг өткізіп үйреттік. Бұл обаға қарсы костюмдар шыны керек ұмытылды ол кезде. Көбісі қалай киетін, қалай шешетін білмейді, оларға тренинг өткіздік. Сонда да барлық медициналық мекемелер бір түрлі күліп қарап, жына өтірік сияқты оларға бір ертек айтып отырғандай болды. Әрине, ол күн түсті, ол күн түскен кезде әрқайсы өз тірлігін жасады. Сол кезде олар түсінді біздің қадірімізді. Медициналық жұмысшылар басында ешқайсысы мән берген жоқ, бірақ сонда да біздерге әрқайсын үйретіп. Санэпидемиолог мамандардың қызметі айыппұл салумен шектелмейді. Олар инфекция ошағын тауып, науқастармен байланысқа түскендерді анықтайды. Қатерлі індет жұқтырғандарды оқшаулап, дезинфекциялау жұмыстарын жүргізеді. Қатерлі індет таралған алғашқы айлар әлі күнге көз алдымызда. Вокзал күзетіп, әуежайда қонған, ашынған науқастардың аурухана есігін сындырып, індет ошағына барғанда біреулердің ит қосып қуған кездерін қалай ұмытармыз, бірақ ешкім қызмет орнын тастап кетпеді. Қиындыға таулыға мойымадық, антымызға адалдықтан тықты дейдолар. Әйел адамдарын білесі ғой енді, жүгі ауырлау себебі оның жанұясы бар, балдары бар. Осы эпидемия басталғаннан бері күнімен түнімен жұмыс жасап, семьяларына да көңіл бөлмей, төзімділік танытып, қиын жағдайы осы болған шығар, өзінің семьясын тастап, балдарын тастап, халыққа қызмет етіп, абыройлы медицина саласында жұмыстан жүрген қызметкерлер. Айта кету керек, Батыс Қазақстан облысы әлі сары аймақта. Әр тәулік сайын жүздеген адамнан коронавирус анықталып отыр. Сондықтан арқаны кеңге салуға әлі ерте. Кәсіби мереке қарсаңында да қалғып кетуге қақымыз жоқ. Себебі санитарлық талаптардың сақталуын қадағалау сала мамандарына жүктелген жауапты міндет, дейді олар. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24.